Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге ішек қарыннан бұқтырма жасау тамағын көрсететін боламын. Өте дәмді тағам, деликатес. Үйде міндетті түрде жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ұнайтынына сенімдімін. Ол үшін бізге қайнатылған сиыр қарны керек. Ішек қоссаңыздар тіпті дәмді болады. Қарынды алдымен жып жұмсақ болғанша 2 сағат шамасында қайнатып аламыз. Қайнап болғаннан кейін оны осындай ұзынша етіп, ұзындығы 6-7 сантиметр, ені 4 сантиметр болатындай етіп, осылай кесіп аламыз. Ұзыншалап. Қарынды қайнатқан кезде тұз салуды ұмытып кетпеңіздер. Және бізге керек болатын көкөністер, олар сәбіз, болгарский перец және пияз. Сәбізді де палауға турайтын сияқты ұзын-ұзын етіп турап аламыз. Және болгарский перецті және пиязды да дәл осылай ұзын етіп турап аламыз. Барлығын турап дайындап қойсаңыздар өздеріңізге ыңғайлы болады. Көкөністерді турап болғаннан кейін қазанды қатты қыздырып, оған 300 грамм шамасында сұйық май құямыз. Майымыз қызғаннан кейін барып қуырып бастаймыз. Ең бірінші пиязды салып қуыратын боламыз. Тағам тез дайын болады, себебі біздің қарнымыз пісіп тұр. Пиязды салғаннан кейін 1-2 минут шамасында қуырамыз. Енді осы қазанға туралған қарынды саламыз. Және 5-7 минуттай қуыратын боламыз. Пияз әбден жұмсарғанға дейін. Қайта-қайта араластырып тұрыңыздар, жабысып қалмас үшін. Және біз бұған ең бастысы картоп қосу керекпіз. Картопты да фриге тураған сияқты турайсыздар. Ұзын-ұзын етіп. Мына қараңыздар. Осы шамада турасаңыздар болады. Міне пиязымыз да жұмсарып қалды, қызара бастады. Енді осы қазанға қалған көкөністерді, болгарский перецтен сәбізді қосамыз. Оларды да жақсылап араластырып аламыз. Қайта-қайта араластырып тұрамыз. 2-3 минут қуырылғаннан кейін оған картошкамызды саламыз. Картошка салғаннан кейін де 5-8 минут арасында қуырамыз. Қайта-қайта араластырып тұрыңыздар. Бір ас қасық томат салып жеңіздер. Сол кезде түсі әдемі болып, қып-қызыл болып шығады. Оны да жақсылап араластырып алыңыздар. Томатты араластырып болғаннан кейін 300 мг шамасында су құямыз. 1 ас қасық тұз, жарты шай қасық қара бұрыш. Міндетті түрде. Және өз қалауыңызша сіздер дәмдеуіштер қоса берсеңіздер болады. Сарымсақ, лавровый лист сияқты. Суды құйғаннан кейін қақпағын жауып қоямыз. Қазан қайнаған кезде отты жайға қойып қоямыз, өте минимальныйға қойып қоямыз. Сол минимальныйда бұл 25-35 минут арасында тұру керек. Сол кезде өте жұмсақ болып шығады. Мінекей біздің бұқтырмамыз дайын. Үйде міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Меруерт.
сау болыңыздар.